Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінде бос жұмыс орындарының жәрменкесі өтті. Шараға өңірдің түкпір-түкпірінен келген 130-ға жуық білім беру ұйымының өкілі қатысты. Олар болашақ педагогтермен кездесіп, түрлі қызмет орындарын ұсынды. Жалпы шараға 300-ден астам студент қатысты. Солардың бірі 4-ші курс студенті Анель Рахмет. Ағылшын тілі мамандығында оқиды. Ол бос жұмыс орындары жәрменкесі арқылы тұрақты жұмыспен қамтылуды көздейді. Қазіргі осы болып жатқан жәрменке бізге өте көп септігін тигізіп жатыр. Себебі біз өз мамандығымыз арқылы көптеген жерлерден жұмыс тауып жатырмыз. Және осы жәрменкені ұйымдастырып жатқан ұйымдастырушыларға көп рахметімді айтам. Өңірде педагог маманы тапшы. Соның қатарында Ерейментау ауданына қарасты Бөгенбай Батыр атындағы мектеп лицейі де бар. Бүгінгі күнде бізге қажетті математика пәні мұғалімі. Енді мен ойлаймын, бүгін біз студенттермен кездесіп, қажет мамандарды тауып аламыз деп. Екі сағатқа созылған жәрменкеде болашақ түлектер білім беру ұйымдарында қарастырылған жеңілдіктер және дипломмен ауылға мемлекеттік бағдарламасы аясында өздерін қызықтырған сауалдарға жауап алды. Лаура Дәулетбек, Дархан Мүжібаев, Көкше, ақпарат.